Ертең Орал қаласындағы жаңа алаңда елбасы жариялаған үшінші жаңғыру аясында дәстүр атты мәдени көпшілік шара өтеді. Тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған бұл шара ұлтымыздың салт-дәстүрін насихаттауға арналған. Жаңа алаңда аудандар күшімен бірнеше киіз үйлер тігіліп, ұлттық салт-дәстүрлер көріністері көптің назарына ұсынылады. Ұлттық қолөнер көрмесі мен спорттық ойындарды да тамашалауға зор мүмкіндік болады. Ғасырлар бойы жинақталған халқымыздың әдет-ғұрпы мен қайталанбас дәстүрлері дәріптелетін шара қазан айының 7-сі күндізгі сағат 10:00-де басталатынын естеріңізге саламыз. Еділ жайық қазақ қауымдастығының ұйымдастыруымен, Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруыменен үлкен мереке өткелі отыр. Дәстүр қазақтардың мәдени көпшілік шарасы оздырылады. Бұл жерде колледж, жоғары оқу орындары студенттерінен бастап еліміздің танымал ақын жазушылары облысымыздағы жастармен кездесу өткізеді. Онан кейін салт дәстүрлерден көріністер, мерекелік концерт, сонымен қоса қайырымдылық айлығының аясында өтетін шараларымыз бар. Қазақтың ұлттық спорттарынан жарыстар оздырылады. Баршаңызды қош келесіздер.